Россия бүгін мәтем күні. Кемеровіда болған фажиға ойланырға мәжбүр ете. Замана шартларында балалары бұзға тұрмыш именлігі негізлерін ғойледі, мектепте, балалар бақшасында керекли дәрежеде беребіз ме? Эфирда тоянын нұқтасы тапшыруы. Есенмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшыда жеткере аласыз. Ешілге басып келішуігізні, қызылға басып келішмеуігізні. Оқ, нейтралитет белгісі. Әлбетте, илде шундый хәлләр булу барыбызында уйландыра. Язмыштан узмышлары юқ деп әйтерге була. Икенче яқтан Аллаһ Тәғала сақланғаны сақлармы деген бет, шулай бет. Міне, ни дәрежеде біздің балаларыбыз ғадәттен тыш хәлләргә әзір деп есәплейсіз? Ремзилә абай, міне біздің әзірме? Кеше ғұмыры ол шынанда иң зор қиметлі әйбер. Анда ислам динендә дә әйтелә, ул бер кеше белән бөтен кешелек шулай һәләк була. Ну, ұлы кеше ол яшын яшаған, ашын ашаған дей, ләкин ул бер генә абзый, яки әби дә, апа да тиз генә бу дөньядан китәсе килми. Бер атна, бер ай булса да яшисе килә. Ләкин балалар ғұмыры өзелү, бу зур фажига. Балаларның ғұмыры ничектер ул ұлы кеше әйтә, үзем китим, бу балалар қалсын дип әйтә. Шуңа күрә бу фажига бөтен ғаиләгә, бөтен милләткә, бөтен халыкларга, бөтен илгә килеп керде һәм әле тиз генә төзәлә алмаслык, төзәлә алмаслык ярадыр бу шуннан да. Шулай да менә бу көндә безнең нәрсәгәдер өйрәтергә тиеш бит. Ул көндә без сабак алырга тиештер дип уйлыйм инде. Һәркем үзенчә уйлыйдыр. Әлбәттә, менә безнең монда МЧС янгын сөндерүчеләр вәкиле дә бар, ләкин мин уйлыйм, монда янгын сөндерү проблемасы гына түгел. Әлбәттә, ни өчен ул янып китә торган әйберне кулланганнар, ана белгечләр әйтер. Ләкин ни өчен менә шушы хәлгә килеп төшкәнбез һәм бездә шушындый һәлакәтләр еш булып тора. Мин шул турыда уйлыйм. Ремзилә абый, без беләсезме, бу эшләр бит аның аерым махсус кешеләре бар. Шулай бит. Алар үз эшләрендә әлбәттә нәтиҗәләр ясарлар, яхшыртырлар. Без әле менә гади кешеләр хакында, менә без төрле җирләргә барабыз, күңел ачу үзәкләренә барыбер туктамый яшәкбез, барыбер җиргә кирәк, дөнья туктамый. Әлбәттә, без моның белән яшәргә өйрәнергә тиешбез. Әмма Фәрхәт әфәнде, ни дәрәҗәдә безнең балаларыбыз менә шушындый гадәттән тыш хәлләргә әзер? Аларга белем җитәрлек бирелән бүген көндә? Монда бик мөһим сүз әйтергә кирәк. Тәрбия башлана гаиләдән. Гаиләдә бала кешегә әти-әни, әби-бабай нинди пример, нинди мисал күрсәтә, шуннан башлана. Һәм менә шуннан соң инде шул әти-әнисенә, әби-бабасына карап балалар үзләрен общественный урыннарда, шундый иҗтимагый урыннарда тоталар да инде. Каядыр әзер булмыйлар, менә шундый фаҗигале урыннар, фаҗигале күренешләргә каядыр өлгереп тә җитәләр, сакланып та калалар. Беренче чиратта гаиләдән башлана. Аннары соң инде мәктәпкә күче. Ләкин мәктәптә генә туктап калмый. Менә бу кешенең, бала кешенең, үсеп килүче кешенең әзер булуы мәктәптә генә түгел, институтта да тәрбияләнергә тиеш. Шуннан соң, менә шул институттан соң инде кеше әзер булып чыга, минемчә. Мондый хәлгә әлбәттә бер кешедә бер кайчанда әзер була алмый. Әмма ни дәрәҗәдә без аларны барыбер әзерләргә тиешбез? Мин әйтергә мөмкин. Бәлки эмоциональ яктан да, шунда психологик яктан хәтта үз-үзен кулга алу. Менә бу фаҗига күрсәтте безгә, безнең әле балалар гына түгел, аның әти-әниләре дә әзер түгел. Менә без балалар белән шундый ниләргә, центрларга барабыз инде, развлекательный центрларга барабыз. Ә кайсы ата-ана безнең менә шул центрга барганда, моннан нинди тагын чыгу юллары бар? Ничек бу әгәрдә берәр нинди ситуация килеп туса, без ничек бу бала белән котылып кала алабыз дип уйлый? Кем алдан менә шуларны күрергә тырыша? Бер кем дә менә бу фаҗига шуны күрсәтте, бер кем дә моңа әзер түгел. Һәм шуннан тыш мин әйтер идем, шуннан да бәлки мәктәпләрдә без теория укытудан менә шушы өлкәдә куркынычсызлык өлкәсендә практикага күчергә тиештербез. Менә бүгенге көндә генә үткәргән лекциямда мин студентлар белән шул хакта сөйләштем. Паника ситуациясына эләккәндә, менә син шундый толпага эләктең, паника ситуациясы, бер куркыныч ситуация туда. Ничек үзеңне тотарга? Ничек нинди практик алымнар бар? Әйтик, менә бөтен кеше шул зур бер толпа, паническая толпа, ул чыгуга юнәлде. Өйрелеп баралар. Синең кичкенә балаң бар. Нишләргә? Синең авырлы хатының яныңда нишләргә? Син үзең кичкенә генә кыз бала. Менә шуларны бөтенесендә без практик рәвештә кабатларга тиеш. Мин аны студентларга күрсәтеп әйтеп бирдем. Әйтегендә, син бала белән чыгасың икән, балаңны обязательно кулга алырга кирәк, күтәрергә кирәк. Икенчедән, толпаның иң куркыныч өлеше ул үзәге,
Онда чүнкү түрлү яктан басуу кишли. Мында кишинин хатта эгер ул кулун шушлай гаудасы буйна куйттутса, яйсе үскө күтерген болса, анын хатта кабыргаларын сындырган мүмкүндер. Бу шунун кадар кишли мында басым. Демек, кулны күкрегенде тотарга керек. Бу синең тын алу мөмкинлегеңне бирешет. Мындан тыш стеналар буйына бик якын килмәскә кирәк. Чөнки стенага бик якын килгәндә шул ук толпа ул һәр вакыт алга гына бара дигән сүз ул төрле хәрәкәтләр ясап бара һәм кешене менә шу стенага китереп тирергә мөмкин. Мындан тыш кеше йыгылырга мөмкин. Йыгылмау шушы ситуациядә исән калуның бер чарасы. Әгәр дә инде син йыгыласың икән, поза эмбриона дип йөрәтәбез без әйме? Ул ягъни кулларын баш янына тотып, тезләрен үзеңә якын китереп, менә шул позада ятырга кирәк. Башны һәм муенны сакларга кирәк. Менә буларны без өйрәтәбез мәктәптән үк, өйрәтмибез. Без студентлар белән моны кабатлыйбызмы? Мин үземнең психология, идарә итү психологиясе дәресләрендә менә бу күнекмәләрне өйрәтәм, сөйлим бу турыда. Һәм гомумән менә шушы толпа хәленә эләгеп, паника ситуациясына эләккәндә үз-үзеңне ничек торырга, менә шул турыда сөйләшәбез. Менә мин сезнең һәр әйткән сүзегезгә риза. Бик изге сүзләр, кирәкле сүзләр әйтәсез. Бу инструктаж. Минем исемә төште, ышкышта түстәрдә саңлата. Нишләргә кирәк, әгәр дә авария булса, самолет мәтәлеп төшсә дигән. Ничә мин кызылга бастым. Менә бу ОБЖ дигән предмет без үскәндә юк иде. Юк иде. Менә мондый сабаклар бирүдә юк иде. Ләкин мондый һәлакәтләрдә һәм мондый балалар яндыруда алай еш булмый иде. Әлбәттә, ул вакытта мондый комплексларда алай юк түгел иде, объектларда әз иде. Ләкин ничектер менә сез әйткән әйберләрдән гайре аның төбендә. Менә шушы сез инструктаж бирсәгез дә бирмәксәгез дә ул ябылган. Анда төтен. Болай иде һәр почмакта кызыл багорлы, шукышлы, ломлы бер почмак. Шунды шукышлы. Әне ул ишекне ватып була бит. Пияла ишек бит кругом. Агач ишекендә ватып була. Әгәр дә өйрәнгән кеше булса, ират булса, ул аны тибеп ачарга тиеш ишекне. Әлбәттә, ишектә стоп-фотоварение, ишектә тыгын бүкеле була ул. Хәтта кинотеатрдан гадәттә чыкканда да бераз бүке дә. Театрда кием алганда да бүке була ул. Бер нәрсәдә аның белән генә котылып булмый. Аны сезнең дөрес сүзләрегезне үтәп тә котылып булмый. Ә менә шуннан да кеше... Бу гадәттән тыш хәлләр турында сүз бара. Уйланган булырга тиеш бу бинаның эчендәге корылышы һәм аның тәртибе. Кеше әйбер урламасын дип ишекләрне бикләгәннәр. Һәм бушка кермәсләр ишекләгәнне бикләгәннәр. Моның төп барыбер кымсызлыктан күбрәк шушы ваемсызлыктан килеп чыккан эшләрдер ул. Ләкин мин сезнең белән бер нәрсәдә килешмим. Элекке совет вакытында безнең гражданская оборона дигән нәрсә бар иде. Бу безнең башлангыч хәрби әзерлек дәресе була иде. Менә моның турында дәресләрдә бай да гүзәл видеосманы карап узый, аннары дәвам итербез. Менә безнең мәктәпләрдә тормыш иминлеге нигезләре дәресләре алып барыла. Дип уйлыйм, һәм начар дәрәҗәдә түгелдер дип тә ышанам, чөнки дәлилем бар. Минем үземнең 6-нчы сыйныфта укый торган улым, ул мәсьәләдә сөйләшә башласак, ул миннән күбрәк нәрсәләрне сөйли һәм дөрес итеп аңлатып бирә. Димәк, аларга бу әйберләр төшендерелә. Ләкин мине борчаганы ул менә безнең урта буыннарның, өлкән кешеләрнең шушы әйбердән хәбәрдар булмавы. Советлар заманында без бу әйберләргә гражданнары барамыз дип барадыр ул вакытта ул нык әһәмият бирә идек. Анда атом төш коралыннан гына түгел, гадәти көндәлек хәвефләрдән дә кеше үзен имин кылырга, үзен сакларга дигән әйберләргә зур әһәмият бирелә иде. Кызганыч ки, менә бу хәзер бернә кадәр суынып киткән. Һәм кереренгән алдарак чыгарыңны уйла дигән әйбердә бик как, шуңа күрә кешеләр мәнсез булып, гафләт йокысында йөрергә тиеш түгел. Алар һәр вакыт менә кая барсалар да, бигрәк тә җәмәгать урынында, ниндидер алдан сценарийны уйлап, Алла сакласын шундый хәл була калса, мин кая барам, нәрсә эшлим дип, мәнлерәк булып, уяурак булып йөрергә тиештер дип фикерлим. Һәм әлбәттә тагын бер мәртәбә, эш урыннарында шушы әйберләрне, күнекмәләрне кабатлап алу да зыян итмәс иде. Әйсән, бүген шундый ук дәрәҗәдә бирләде дип исәпләйсеңме менә ул вакыттагы кебек? Һәм һәр вакытта шушылай кергәндә үк чыгуыңны уйлап йөрү, бу ни дәрәҗәдә тормышка якын хәл, реаль күренешме? Һәр кеше хәзер кергәндә шулай уйланып йөрме? Беренче вакытта әлбәттә без йөрибез шулай бит. Арада без уйланырбыз моңайын бу турыда. Әмма дә ләкин беләсезме менә мин эш вакытында ике менә шундый вакыйга белән очрашырга туры килде. Беренчесе гади генә лагерьне башлаганда беренче төнне үк балалар менә шулай эвакуацияга басып бөтен лагерьне аяк өсте күтәргәннәр,
Екіншісі әлі бұлтырғана дұлқынар деген бейгіні ойыштырғанда, бір мүн баладың ортық, шылай бір бала ұтырып тұралмаған, ол белгілі басқан. Хан біз мүне шы вақытта эвакуацияны башылағаш, біз ғуымен балаларының түгіл, оларына ұлып келген жетекшілерінің, көбешірек тауықтушыларының мүне шуша халге біргіні де әзірліксіз екенлерін оңнадық. Мұнсы қызғаны, шынки көп кіне кіші, белгілім, Уз әйбірлерін олар қолдырып шығып кетелмейлер, әмеді лекен эвакуация бар әзен қарышын боларғызны жиып, ұрамға шығығыз әлі дегеште, ұқтушылар ғымен аны оңнамын, қатты екінші күнні бізге бек көп шолтыратылар болды офисқа мүне, сіздің оңанда жығылышы біткенлер екен, фәлем болған екен, түген болған екен деп. Яғни, ең бірінші шыратта боларының ғымыры турында ойламай біз. Инструкциялар бар мекенсің, мүне шол ұқтушыларға мүнді... Қарбір объектта бұл инструкция. Юк-юк, мне ухтушыларга, шундай ситуация, тәрбиешілерге, шундай ситуация келіп. Ол мәсізі шақыралар ма, мәсізі, бәлкі сізі ұштыраға, Чынки ол ең бірінші ұқтушы күшіні, ол ондай инструкциялар деп айтасын сен. Ол инструкция түгір. Есі сен күші ұқтушы екен, сен бағалар бұлан шейсен. Оны аңлатырға тиешілер ұжы ұқту барышында. Оларға ұжы, оларға аңлатырға тиешілер. Сіз ұқтушы бола, сіз шлисі бағалар бұлан, сіз бас класс жетекшісі. Сіз шулай, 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 Оларға ұжы ұл фәрні кіртірге тейшілер, оларға аңнатырға тейшілер. Шынки олар ең бірінші кішілер, отаналары болмау вақытта, олар жауап беруші кішілер. Есі ұл ұқтушының класында ұтыра екен 35 бала, ол 35 балаға өз башы білен жауап бере. Оланы бек яқшы аңларға мүмкін де біт, бәлкі аңлатылғандыр, аны бәлкі іске түшіріп тұру керек тұр. Негіз әлі алгоритмлары, да? Бәлкі сіз де бізге әйтіп кеттірсіз, бұларға дейш, ең біріншіден, есі сіз келесіз, объектқа, ең біршен сіз танышырға тейш ол объект білен. Білерге тейш. Қоясыз басып тұрасыз. Балалар бен келген шырақта. Қоясыз басып тұрасыз. Қоясыз жердерексіз. Қойда шығы жерлері, қойда әтек сан өзілілер бар. Қойда ненге шығы жылылары бар шамаларға тейш. Мен әтек кетесім келе план эвакуация бар деген әбір бар. Аны ясадылар ғоз бойынша. Бұған күнде ол ұт біткен уақытта да, шарада да, қараңғы болған уақытта да, Оны қорап бұл үшін кел жана. Ол ясалам, ұлы фотолюминцентный пленкада. Ашық болса, әлбәтті. Сіз мұна бізге оңыз кетсеріздің әшінде ғадәтті болмаған қалер құлас әшер. Ашық болса, шығу юллары ашық болса, әлбәтті. Шығу юллары ашық болу, ол ұжы екінші сұрау. Шығу юллары ашық болу, ол ұжы... Ол сізге қағылмай, әмі бар? Ол қағыла охрана системасына. Ол охранникларға қағыла. Шынки, охрана системасына қайсы бір кейбітлерді, қайсы бір организацияларды ясалған бұл электромагнитный замок. Ұт сұнған уақытта, е сигнализация, яғни ішілеген уақытта, ол электрический замоклар автоматически ашыла. Бұғын күнде онды система бар, неде көресігіз келсе, пирамида бар. Концертлар залында. Әбашқа жерде? Қайбір проект нешіге ясалған объект. Бұл намысына қойтып қала көбік, білесіз мен сөйлешкен уақытта жүші... Мәктәптерге келгенде, анда мәктәптінің ішінде қар уақыт шаралар, құрқынышсызлық шаралары көріне, қамшынын апта бағаларына еретелер эвакуацияға. Елға бірнеше тапты мәктәп... Әні дәрежеде еретелер, жетерлік мүсіп екенше? Шынын ап дегенде ол мәктәбінден келе, ұқтышысынан келе, тұрмыш менлігі дәрісінен. Тұрмыш именлігі ұқытышысы, именлігі негіздері ұқытышы, ол шулай мәктепте гражданская оборона бойынша білгішті болып тұра рәсми рәуіште. Хам не қадар рәуіште мұна бұ күші, ОБЖ ұқытышысы қызықлы етіп дәрістерін алып бара, қызықлы етіп балаларға бұ информацияны жеткіре. Шулай мұна МЧС-тан қазір кетті недір қызықлы роликлар қойбақыт қараштырғалылар балалар. Ол андай сұлар қазір көбірек кетті. Тұрмыш қатлауына бір яқтан зұр-зұр биналары біз, анда шығу юлары қатлауларақ. Айрат, мұна сен қызық деген сөзіні еш айтасың. Шыннан да ол біздің тұрмыш еменлігі негізлер дәрістері, ол үшіндер қызық дәріс көбік көз алына келе қар күшінің жылай бәрі. Ол қызық болмаса, баланың иқтибарын жәліп ете алмасан сен дәрісі уақытында, ол бұл мәғілметіні қаттерде қолдырмаз. Бәлкі ол бешлені алыр да, журналда бешлесі тұрады. Қызық етіп кіне қорап, онлары мұне шышынды ситуацияда өзін дұрыс тұтмасқа мүмкін. Практично, практично. Қызықтығына қойтарып қолдырмай бәлі. Қызықтығы деген қарағыз. Шын мәғнесінде пойдалық,
ул анда халлер йөз булмый, ул бит анда хал менә бер генә була. Әмма дә ләкин аның нәтиҗәсе бик кызганыч. Безнең балачага хәзер куркыныч фильмнар карап, инде үтерешкә, шартлауга, йолдызлар сугышына күнеккән һәм бик тыныч кына карыйтан беләләр бар. Әмма бу уйлый, минем белән булмый бу бер кашан дип уйлый. Бу бит кино, бу уен. Бер бала күргәндә атышканнарын выключи дип әйтә ди. Ә ул тормышта булган хәл. Сундырган дип әйтә ди. Шуңа күрә бу генә кызык бар. Психологик әзерлек хәзер кирисенчә менә бу. Куркыныч күрсәтү телевизордан балачаганы зыянга гына өйрәткән дип уйлыйм мин. Дәрестә укыган вакытта син дәрестә утырасың икән, ярар, сиңа укытучы сөйли. Син ул дәресен тыңладың. Но практик яктан сен үтмәдең. Практик ягыннан син үтмәгәч, син аны исеңә төшерә алмыйсың ул объектта. Хотя бы оқытушыларға мүмкін де өздерінің хотя бы бір сағатларын, не екі сағатларын, олардың 45 минут бара бір сағатлары, хотя бы екі сағатларын шушы ОБЖ әйтек сақлау бойынша алған дәрістер өздерген уақытта бірер түрлі объектқа алып барып, шундай торговый комплекстер алып барып, оларға хотя бы практик рәвіште көрсету. Бу хәзер бик катлауланды, баланы мәктәптән чыгарырга, укытучыларга күпкә авыррак. Бик күп махсус рөхсәтләр РАНУ-ға язарга. Әйе, чынлап дигәндә, сез дөрес әйтәсез, шулай эшләргә кирәктер дә. Һәм менә тәҗрибә дигәндә, тормыш тәҗрибәсе дигәндә, ул әйтәм укытучысыннан тора. Ул я теория яздырта дәфтәренә, я аны чынлап дәрестә кызык дип әйткәндә, тормыш тәҗрибәсе ягыннан кызыксыну ягыннан балага бирә. Һәм әгәр дә саллар белән ничектер тормышка якынлаштырып шулай бит. Хәзер балалар YouTube-ны карый, хәзер балалар карыйлар инфографикаларны төрле. Менә шул яктан мәгълүматны бирү ысуллары безнең кызганыч искергән дип уйлыйм, һәм ул яктан менә балага мәгълүматны җиткерергә кирәк. Балага гына түгел, яшь әти-әниләр, әти-әниләргә безгә дә хәзер мәгълүматны диге тиз арада лекция рәвешендә генә түгел, ә ниндидер шундый җитди сулар ярдәмендә җиткерергә кирәк. Миңа калганда Венер, монда бөтенләй балалар информациясыз дип әйтү дөрес түгел, ә бәлки менә шул күнекмәләрнең автоматизм дәрәҗәсенә җиткерелүе турында. Була менә сез әйтеп киттегезме, анда башка илләрдә кешеләр ничек үз-үзләрен саклыйлар менә тапшыруга кадәр булган сөйләшүдә. Чөнки алар автоматизмга җиткән аларда саклана. Автоматизмдан ничек җиткерелә? Ул нәкъ мен әйткәнчә, аларда узла практика. Япония илләрендә әйтик, аларда уздыра дәрес уздырыла, әйтик, шуның зур торговый комплексларда. Һәм аларга аңлатып күрсәтәләр практика рәвешендә. Чөнки практика рәвешендә кешенең хәтерендә яхшырак кала, чем сүз белән әйтеп, аның укытучы әйткәне. Аның бүгенге көндә укытучы әйтә аңа, икенче сәгатьтә аның математика, ул балага то ли бу дәресне исендә калдырырга, то ли аңа математиканы калдырырга. Практикага кадәр бит әле укытучының җиткерүе дә мөһим. Нинди рәвештә ул җиткерә? Кадрлар белән мәсәлән нишегрәк соң? Видеосына карабыз, аннар дәвам итербез, яримы? Без яшь буынлар, кешеләрне башлангыч тормыш куркынычсызлыгы үрнәкләренә өйрәтмибез хәзер. Элекке елларда ул безнең бердәм дәүләт стандартларының изендә. Шәпләп, күп сәгатьләр күмәлендә өйрәтеләйде. Һәм Россиянең барлык вузларында тормыш куркынычсызлыгы нигезләре дигән фән мәҗбүри рәвештә кертеләйде. Хәзер бит ул күп дәрәҗәдә юк. Айрым вузларда гына укытыла. Һәм безнең элеккеге башлангыч хәрби хәзерлек, тормыш куркынычсызлыгы нигезләре белгечлеге буенча кадрлар әзерләү түбән дәрәҗәдә. Кемдәдер бүгенге көндә дә әлеге кадрлар булмаска мөмкин, күп кенә мәктәпләрдә әйтик. Шуңа күрә әйдәгез әле буш сөйләшү булмас өчен, безнең тамашачыларыбызга да файдалы булсын өчен, менә шушындай гадәттән тыш ситуацияда әйтик, янгын чыкты. Ничек үзеңне тотырга, алгоритмын әйтеп китсәгезче? Алгоритм аның простой. Иң беренчедән, исисез, ишеттегез то, что сөйләде сигнализация. Иң беренчедән сигнализация зрәгә эшләми. Зрәгә эшләми, ложный вызов булса да, сез аны барыбер кабул итәргә тиеш настоящий вызов итеп. Сезнең эшегез иң беренчедән тиз-тиз җыенырга, киенеп ятмаска, киемнәрегезне эзләп тормаска, бу зданиядән чыгу юлларын табарга. Икенчедән, чыгу юлларына килеп җиткәч, чыгу юллары ачык булырга тиеш. Чыгу юллары ачык булгач, шул чыгу юллары буенча сез чыгып китәргә тиеш.
Сигнализация шлеган вахата харбер зур шуны торговый комплекс ларда. Оларда шли третий систем третьего типа или даже дуртенши тип та система дебаталайны бізін категория бойынша. Онда он атла сезон хвася хашуғлары. Курсетля даже. И выход деген таблолар, олар жанып тұралар. Потому что олар пожар болған вақытта да жаналар. Олар бір топтапсыз жаналар. Олар система шулай ясылған. Хам шул жылдар бойынша шығып кету. А если не сізіліктігіз бихатар ситуацияларға, айты кетті түтін, потому что пожар вақытында самый хатар айбір, самый хатар ұттуы. Самый хатар түтін. Икі тапыр. Ең қорқынышы болып шығы. Ең қорқынышы болып шығы түтін. Икі тапыр кішіге, ұлы кішіге, яқшы етіп суларға жете. Икі мәртебе суларға. Икі тапыр суларға жете. Оны ең бірінші антыны қысыла, үшіншіден оны оған жоғыла. Икіші жоғыла. Күн физика дәрісі оқыған уақытта, дәрістері ұздырған уақытта, сен көресіздер, түтін үске міне. Аста қала, хова. Шынки хова су ұйсығыз келекен, түтін яғана әліктігіз екен, осқа түшігіз. Дүрт аяққа басығыз көмекмішілі, үтшекілі, шул яққа бәкіртіңе, я жатығыз, түтін енді қатырақта болса, сіз оста хатябы кислород таба аласыз. И әкіртіңгіне тезірек, әкіртіңгіне тезірек маңында, шул шығыларына таба барығыз. Бұрынны бетіні қаплау? Бетіні бұрынны қаплау, есі сіздің қолығызда бар екен шешәбілен су, қолығызда бар екен шарф, или футболкығыз бар екен, шул футболканы салып, шешедегі су білен маңшылап, бұрынларына ауызларын қаплағыз. Шынки ол сізге болуша суларға определенный концентрация, түтіннің концентрациясын кеміте, сіз сулай аласыз әлі. Енді бүтін суларығызда, қазіргі торговый комплексларына біздің Қазанда қарасаң, бар зур торговый комплекслар. Но онда бар система безопасности, бар система охраны. Охранниклар, охранниклар, олар организовывают тәртіптер эвакуация жолларын. Дәрістік болды, мына инструктаж болды. Мына мен істемекші болам, инструктаж ғана мында біздің қатсыз болды. Бек әйбәт болды, дұрыс. Мына мен мәғлімет турында айтарға тілеймін. Былтыр мен Уфаға барғанда машиналар бүкісін әліктім. Туңабыз, бүтін машиналар тоқтады, шалыны өткеш. Радионы тыңап қарайым, анда көңіл радиосына тыңап қарайым, мәғлімәтсіз қалдым. Білмейбіз, қайда пробка бұл біте. Яғни мен нәрсе айтарға тілеймін. Бүгінгі біздің мәғлімәт системасы гражданский оборонын шатландыра тұрған түгіл. Қатырғызда ме бар әр кішінің кухнясында тігі шыбықлы радио. Бұшылай деп айтыңыз. Қазір шуны біт біріншен әбейлер ақша жәліп баштарта башладылар. Екіншіден яңа ұртыларға шыны кіртмәділер. Лекен ол МЧС үшін, шушынды бәлі қаза үшін, әлі біт біздің кіші батуда, яңғында, әлінді химиялерді бұла. Олай бір юқ. Мұның үшін сұғышны күтәсі юқ деп айтасыз. Мұна ойрат күлі болды. Бұл радио ұзған ғасыр енді. Мұна кіші смартфон біле анда басып тұрды. Нәрселедір язды да ол яңғы уақытында. Ол уақытта бет қазір системалар бар. Шул смартфонларда болған кішілерге мағлуметін жеткіріп болайды. Анды системалар қазір үшіләне қам тезден 1-2 елдан сұн ол массовы бітін жерде Алла берсе тұрмышқа ашырылыр деп үмінтәләнесі келе. Смартфонға бек ұшан асын. Амин ұшанмайым. Радио қайда үшіләсін енді яғыл уақытында. Мұна ешлер, мұна мен де шул есептен әйтәбіз біз интернет қарайбыз, смартфон бар қарайбыз дей. Қазір мен бүк көпшілік мұна біздің көбік продвинутты кішілер әйт құрулана. Мен телевизор қарамайым дей. Татарстан мағлымат шараларын ұқымайым дей. Татарстан радиосын, яке телетапшыларын қарамайым дей. Шынада ол құрулана. Қатта Россияны қында қарамай ол. Шынки ол Голливуд фильмінің спонтиктан скачып етіп қарайды. Яғни әлі мен МЧС директоры әнді МВД-да ашыласам, түнін ұйықламас едім, шынки ауылларда, районларда мәғлімет... Мәғлімет жоқ, әгер де сен шошынды әлі тревога иғылан еттесін келейік, мұна бүгін сирен шылай қысқырған ішітті қайбет. Онды әбіріні бірінде қабар жеткер атырған система біз әлі жоқ. Бар, бар, Әділ абай. Міне, қазір система бар. Бүгін күнде, бүгін күнде. Қарбір кішкінің Кәрізі телефон аша, келі сообщение бесплатный МЧС. Сіз әні оласыздыр, погода шуынды бұла, бұран бұла. Бұшылай. Бұл бұшылай келді, бұран уақыда етілді. Бір енді бұран болмады. Ол бұшылай келі. Ну, ол уақытта аңсы ситуация екенше түрлі. Әқазіргі бұңын күнді, кішінің кәрізі телефонды 2 шәр сим болса да 2 шәр сим қыға да келі.
Ул система, бля, пойда кышемля. Ул система бүгінгінде уже отработанная система. Оно аша кышында тол было. Шылай, кенешлерге кеткен біздікен неугарный газ тұрнады. Нәрсе білерге тиеш, хар бір болады. Ну, мне биологик яқтан қарағанда угарный газ бик жидди газ, опасный газ. Ул болса, кішіге шындапты қорқыныш яны. Мне мисалға угарный газның мигдары. Атмосфера көлемінде бір ғана процент қына болсын, біраз ғана бір проценттен көбірек болсын, кеші шындап та мені әңгімеде шейткен көбік, бір-екі сулыш етім ала да, шындық аңын жоғалтып жығала. Шыңа көре шындап та ұғарны ғаз бек қорқыныш ғаз. Екіншіден, мені әңгімеде шының сөзлерін қабатлесім келе, хәр бір кішінің сумкісі бар, сумкіда көп кішінің сулары бар. Қолды ауылықлары да бар бүтін кішінің. Мені шындай пажар, задымление, түтінді шырақлар болса, шул суын аласың да, қол яулықтың жүйішлесің де. Су болса аңлашыла, боламысың әлі ол су бүтін кішіне де? Мені алды кенеш барды. Су болмаған уақытта да, су болмаған уақытта да. Сіз қолларына аласы өзіңіздің шарфларыңызна, өзіңіздің қол яулықларыңызна. Ол бары бір сізге суларға жеңілейді. Шынки, айырма бар масын, синтетика ма, йоқ ма, мені де боларға дейді? Аның айырмасы бір нейінде йоқ. Бір нейінде йоқ, аның айырмасы синтетика аша сойсын ма, сен әйтек бутентерлі материал арқылы жетін ма, нәрсе ма, онда сатын ма, хоть нейін материал арқылы суласам да, бары материал задерживайды өзінің частицылар. Суын болмаса бі ғади сул, ОБЖ дәрістерінде айтәлер еді. Дөп дұрыс намачиться, нәжесіңмен жүйішлеттірге, хәм дальше-дальше ивақ ойырмыцы сұлап бар. Ну, аны мәдәрсәрді үйреттәлер шынлап дегенде, әгер де, хәм ұл баланың күңіліне кірі, әгер де ұқытышы ана айтса. Чынки алар класс кіліп, мәне бұл нәрсе айтса. Ол қызық, ана сәйті ол, екіншіден ол сені ғымырыңы құтқарға мұш нәсесі мұнан. Олар шыны ұнатырға мүмкін, әгер де енді ұқытышы шын айтса, олар аны ұнатмайлар. Тұрмышқа құрқынышылық яндаған шырақта не до гигиены. Илшат әфенді, сіз әйтігіз әлі, мұна сіздің МЧС кішілері текшерге келгештін, бұ янатырған әйбір мі? Бұ пластиктан сын ұғарны ғаз шығам, юқ меген текшеріле мұл алар? Не ешін анды материалдан түзірге рұқсат итіле, әм түзірішлер сақлана? Аңашылды сұрау ұлды, аңашылды ғамзира. Ең біршіне текшерге келген вақытта біз, сұрайбыз, бұл материалдың қолданған материалдың сертификатлары бар ма сізді? Яғни вақытта бұлардың бұл материалдары сертификатлары болмаса, бұл строительный материалдарының сертификатлары болмаса, олына образец. Хәм образец жіберілі лабораторио. Яңын сақлауының бар лабораториясы. Шу лабораториясы да исследуіне бізді. Мұн саңлашылды, біз бірей-бірдігіне етмей қолған, біз бет қазірмекте болылары тұрында еттік. Әсабуйлар үшін, мұны, Фархат әфенді, үйретірге керек мі бірер нәрсені? Мұны мұнда бет бік кішкіне болылар да болған, әнелерсіз болғандыр. Сабуйларға әнесі қишіксіз өзі алып кетір деп өлі біз бетінде. Мұны әнесі болмаған шырақта, болылар бақшаларында. Нәрсе де болса аңлатырға керек мі? Хәмегізге де сұрау. Мені кіші қой шыға, шында таба шығарға керек, онар ұранда көрішір біз, ұшырашыр біз деген мені үшінде ғадегіне бір әйбірін аңнатырға. Әлбетті бұл бағалар үшін бік ауыр әттен есіз қолған ұшырақтан мені шылы паник барлыққа келе қан башқалар. Әмәнделекен шыққа біз сенің білен хейшіксіз табыша шық біз шуан көре кіші барған, яққа барға деген әйбірінігіне мені таба алмасылар деп. Шуңа көрі уақытта балаға аңнатып көрсетілі керек. Сен жоғалмайсың. Сені табалар. Сені білелер қоя екені. Сен жоғалмайсың деп аңнатыра керек. Бүгінгі дүниеде біз сені бірінші де жоғалта алмаймыз. Не ешін көп кіне балаларда сіз көрген болғаныздыр. Ең бірінші мен оны көрдім. 90-шы иыларда шетелден кірген уақытта бізге кейімдер кірді шетелден. Кейімнің ішін ашып жіберсең, біркі бар екейімді. Анда жазылған нейм, есімі, фио, фамилиясы, и телефон. Маңа да демек, иқтибар артыра керек, біз сіздің шекерігізден аңладық. Хәр бір кейім ішінде бар ешінде біркі. Жазылған есімі, фамилиясы, и телефон. Хәм құрықмасқа әнеге аңлатып қойырға керек. Мұны әне аңлату яқшырақ ма, әсілапа? Я болмаса, мектепте де аңлатырға тиешілер ма? Ешіксіз енді әті әне бұлар ең бірінші жауаплы кішілер.
Мұнан тұш, әгерде класс жетекшісі, екі тәрбиеші балалар білен шындай мероприятияға шыға екен, демек, оңларға тиеш өзінің не қадарлы жауаплы екенін. Мені әлі мұнда сөз жүрі, яғни оқытушы балаларыны қойдады қолдырған, анда золда қолдырған мұланы, ейсе анда ойын бөлмесінде қолдырған әуізі кебітлер бойынша кеткен. Хәтте мұнда аниматорлар болған ұшырақта да бұл оқытушыдан, бұл тәрбиешіден біркімде бір жауаптылықны алып ташыламай. Ол биталар үшін жауаплы, ол бит олардың ішінде алып келген ата-аналар бит шанып, аниматорға да шанбағандар, кондукторға да шанбағандар, яйсеянда билет сатушыға да шанбағандар, олар бит шушы оқытушыға шанғандар. Демек, бұл тәрбиешілерінің үстінде жауаптылығын оларға тиешілер. Неше кіне баналь яңғыраса да, енді қабатлану болса да, өзігізіні, хәм яқынларығызыны сауқылағыз, иқтибарлырақ болығыз деген тілекте сау болашабыз.